Assalamu alaikum Atıva telekanalının aziz ıhlasmenleri, kadirli tamaşa köylüler. Eferde elimizdeki tanılmağan talantlardı nöbetpen nöbet halkımıza tanıstırıp yatırgan tanılmağan talant iyesi körsetuwi. Aziz tamaşa köylüler, bul körsetuwimiz arkalı aldın sizge tanıs bolmağan talant iyeleri menen tanısıp keldiñiz. Hem biz bul dasturdu ar karay devam etemiz. Sebebi elimizde eli tanılmağan talantlar köpçilik. Hem solardıñ biri Kongratbaeva Şahnoza bugün körsetuwimizde meymanda. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Kevülgü biyatlar, jaksı, bayarlığı. Meninşe kameradan alburaşılıq joğı, bormaya. Onçamız. Onçamız olsa jaksı ken, demek körsetuwimiz jaksı ötet. Endi sizdi körsetuwge şakıruwdu erterek rejelestirgen ekenbiz negizinde. Bırak endi bugünge buyurgan eken. Hem sizge ısınıs barganda ne oy geldi basınızda birinşi olup? Birinşi olup. Қуанып кеттім. Қуанышлы сезімдер қатты. Өзбекше айтқанда жөшіріп кетті дейді ғой. Сондай, қуанып кеттім. Әлбетте барамын, қатынасамын деп разылығымды білдірдім. Аха, рахмет келгеніңіз үшін рахмет. Хәм біз көрсетуіміз арқалы таныта беруге жалықпаймыз еш уақытта. Талантыңызға тоқталайық. Енді расын айтсақ, осы күнге дейін 100-ден де талант иелерімен дұстастық, көбетлестік. Әр қайсында әр түрлі болып келеді. Мәселен, біреулерде мейнетпенен рауажланған талант болады, ал біреулерде қаннан, геннен өткен тума таланттар болады. Сізді қайсысы тайпаға жатқарайық? Менде қаннан, геннен өткен талант, анам тарапынан өткен. Анамның өзі қосық айтады, һәм өзі қосық жазады. Өзім қосық айтқанымды маған өткен. Сөйтіп болады. Кішкене уақытымнан қосық айтатын болғанмын. Телевизорда қаралпақша қосықтар сүйсініп естетін болғанмын. Һәм соларды күнде қайталап бере бергеннен ядлап алып, айтатын болғанмын. Соң-соң бірінші класыма келіп, менде қосық айту таланты бар екенін анам біліп, мені Қоңырат районындағы 10-шы сыныпты балалар музыка көркем өнер мектебіне алам ойнақ топтар саз аспабына апарған. Бұл жерде маған дутардың терең сырларын Қыдырбаев Бақтияр Іскендеров маған тереңнен үйреткен. Ол жерде 5 жыл оқығаннан кейін колледжде оқи алмадым. Кейін Нүкіс мемлекеттік педагогика институтының музыка тәлім бағдарына 2023 жылы мемлекеттік грант тікарында оқуға қабыл етілдім. Қазірде сол жерде тәлім алмақтамын, бірінші курс студентімін. Бірінші курс па қазір? Жетілі сөйлеу жақсы сөйлейді екенсе, ешқайсысын қалдырмай, қағаз бетінде қалай жазылған болса, солай енді бұл мен ненің белгісі? Көбірек конкурсларға қатынастыңыз ба? Қазақстан Республикасының тарапынан шөлкелместірілген Бақытлы елдің ұрпағы атлы конкурста басында Ташкентте болып өтті. Сол жерде қатынасып, екінші орынды алдым сыйлы. Һәм Қазақстанға жолдама алдым. Қазақстан Республикасының Алматы қаласында болып өткен екінші басқышында сыйлы бірінші орынды алдым. Қазақстан таңғалдырып қайттыңыз ба барып? Алам ойнап тұтарымен? Дутардың қандай нелері бар, түрлері бар? Неге алам ойнап? Дутардың екі түрі болады. Құрамалы һәм ойма. Алам ойнақ дегеннің себебіне дутардың мойны ала нақыс қылып безетілген, ойма қылып соғылған. Соның үшін оны алам ойнақ дутары деп айтылады. Бірақ біздерде басым көпшілік қолданылатын дутарды сол шығар, ал жазбасын? Аға. Қарақалпақша құрамалы дутар деп айтылады. Дауыс шанағы болады, оның артбеті сол жерде құрамалы, һәр олда құрамалы болып соғылған болады дутар. Соның үшін де көп пайдаланады одан. Алдыңғы көрсетулеріміздің қайсы дұрыс санында дулар соғатығын ұстаның баласын шақырып көрсетуімізге. Соғақта сорап қалуымыз керек еді бұлардың барлығы. Енді бір сұрады, бақсылар тез жетіп кете ме? Енді әркімде әр түрлі. Көпшілік бақсылар дастанды, қосықларды көп оқығаннан кейін сана сезімі тез рауажданады дей ма, сондай болады. Себебі ертедіректегі жасаған шайырларымыз Күнхожа, Әжінияз, Бердақ, пәнт насиятлы қосықларды көп жазатұғын болған, һәм соларды оқығаннан кейін адамның сана сезімі рауажданатұғын болған.
Меніңше, бақсылардың миының істеуі де жоғары дәрежеде болады ғой шығар, себебі ұдайы миға таза куплетлер кіріп тұрады, ядлау. Көбінесе ядлау менен шұғылданасыз ба, ямаса ырғақлар менен шұғылданасыз ба? Екеуін теңдей алып баруға қарекет етемін. Көбіне-көп біз қосықты өз алдына ядламаймыз да, тексті бізге беріледі. Қосық білен бірге шертіп айтсақ, тез ядымызда қалады. А, қағазға қарап отырып. Ырғақтың үстінде көпшілесе мен. Ырғақтың үстінде. Ырғақты шығаруда өзіне жараса қиындықтар бар. Сол себепті ырғақпен көпшілесе. Ұстаздар үйретеді енді оны. Ұстаздардан білім аламыз. Енді бір ойды бақсылар ерте ержете ме? Бақсылар енді әр кім әр түрлі. Көбіне көп бақсылар ертедегі шайырлардың, Күнхожа, Әжнияз, Бердақлардың пантнясы айтылы қосықларын біз көп айтамыз бақсылар. Соң үшін тез ержететін шығар деп ойлаймын өзімді. Бұл нәрсені оқу басқа, ұғу басқа ғой. Оқу оқуын оқи бересіз. Оқу мәселесі қандай болады? Оқып алу мен өзімде баста қиын болған. Ең басында кішкене болғанман өзім ұстазым Бақтияр аға Шахноза мындай-мындай болған деп рөлге кіріп өзі де түсіндіріп беретұғым болған. Кейін-кейін қызығып кеткен мен. Өзімді кейін сұрайтұғым болған ма, мынаның несін айтып беріңсе қандай болады деп. Содан кейін аңызлар нелерді естіп. Кітапларды мәжбүрі түрде көп оқисыз? Мәжбүрі түрде емес. Өзім қызығушылығым болған. Өзіне тартатын кітаптар болса. Енді өзіне тартпайтын кітаптар да болып қалуы мүмкін ғой. Енді өзіне тартпайтын емес ғой, сіздің қиялыңызға, ойыңызға тура келмейтін кітаптар болып қалуы мүмкін. Егер оқу мәжбүрі болса оқуымыз керек. Ядлау керек. Дастан бастан аяқ ядлап көрдіңіз бе, әлі жете алмадыңыз ба ондай дәрежеге? Бастан аяққа жете алмадым әлі. Бірақ басладыңыз ба? Басладым. Деген дастандарда өзіміздің институтымызда да бөліп бір дастанды 10 қосығы болса 10 адамға бөліп беретін болады. Солардан үзінді-үзінді айтамыз да. Сол дастан Алпамыс дастанынан үзіндіні сол Қазақстанда болған конкурста айтқанмын. Алпамыс дастанынан үзінді мен қол қосығын айтқанмын. Қазір таңдаймыз осы қосықты. Әлбетте. Қысса, ат шапқанда жет алмадым жол алыс, бәхәр болса тура шығармай алыс. Сүйінші бер егіленбейін баршын жан, ізлеп келді қоңыраттың бегі Алпамыс. Әне сол уақытта баршын әстелікпенен қимарып, әстелікпенен көз жүгіртіп қараса, қаражанның астындағы байшыбарға көзі түсті. Байшыбар жетіліп ат болған екен, менің қалмаққа кеткен ғалауатымды естіп, кенімнен еріп шыққан екен. Батыр аңқау ер көдек деген сөз бар. Кезеулі оққа кез келген екен, ярым бежел өлген екен. Аты құлға олжа болған екен, бақтыма кетпестей қара ат ілген екен. Башынның ойында бұл қиял пайда болды. Қаражанның астындағы шұбардың мойнын құшақлап, көзінен жасын моншақлап, әне сол уақытта аттан жалғыздың терегін сорап тұрған жері ұқсайды. Aşkınımdır erman
kuşu barılım. Gördüğün ağzı nemi basılgan. Bu dastanda bastan sonuna deyin okuş çıkmasın mı gözünüz? Bastan sonuna deyin okuş çıkmalı. Hazırgı aytkan kusuğunuz negizinde vahiyalıqtı bilgenden keyin hem sözlerin anıq mänsin oğınatığın bolsa qatty bir jürekke baratığın kusuqta negizinde. Özünüz tüsündünüz be bırak? Özüm tüsünügüm barşın özünün alpamsın kütüp kabar kelüün kütüp oturadı da kiyin oğan Karajan kabar alıp keledi. Ham Karajan Bayşıbardı mempkegen kezinde Bayşıbar özünün başın ketkende kişkene at bolgan tay bolgan eken deydi. Soğun üçün onun sağınışı alpamıstın sağınışı köp bayan etip berilgen bu dastanda. Bu енді білмедім, бәлкім сіздің шеберлігіңіз шығар, эмоция менен, бәлкім образ менен жеткеріп бере алған. Енді менің өзіме арасын айтқанда, ол уақыттағы қандай сағыныштың азап екені бұл қосықта баян етілген. Барды, көрсетілген. Бұл, мәселен, актерлардың ішінде болады, образға кіру мәселесінде рухи жағдай басып қояды. Adamda ruhu jağday şarşatıp koyat bir uaqları. Bu obrazğa kiru degennin özü de adamdan köp energiya talap etedi. Sizlerde qalay? Bizlerde onu bir iki marte oqıp şıqadı. Qınalğan adam eger emotsiyası küçli bolıp bolğan kirisimi bolsa bir oqqandan tüsünüp ketuim. Kirisi jaqsı bolat da. Bu uaqyanın içindegi obrazlar menen meselen jağ aytılğanday sağınış sezimler menen birge jasağan oqlarınız boldı mı? Awa, keyin qızıqıp со қызғаннан қызыққаннан кейін ізбедім өзім оқығанмын қызық. Демек, баста тек қана бір бөлігін алып айтуға кіріскенсіз. Кейінгі қысымын бір оқып көремін де. На, демек, анау қызыққаннан кейін соңына ол бәрі. Тағы қайсы дасталарды оқып көрдіңіз бастан аяқ? Бастан аяқ оқып көрмедім, үзінді-үзінді. Көпсі, алпамыс дастанынан үзінділер, ғариб ашық. Demek ol üzündüler sizde jağağa ne deyip olup tartalmağın da ya? Qosıqtay olup, ar qaray bastan aqırından deyip oqoğa mäjbur olatın derecede. Tartalmağın. Üydegi atanalar, atanağınız tarafından qanday qollau körsetilip atır? Atanam tarafından qollau juda küçtü. Men ne qılsam da hämmesin qollap quwatlap. Men palen jarıs bar eken, men soğan qatnasqım kelip turdu. Soğan мүнәсибетіңіз қандай, қатынасам бола ма деймін. Қатынаса бер, сыртты көр, елді көр. Өзің сахнаны адам көргеннен кейін адам үйренеді ғой. Ең бірінші сахнаға шыққан адам алғырашылық күшті болады. Сахнаға шығып-шығып көрген адам алғырашылық онша болмайды. Көзің үйренеді, адамдармен танысасаң, сана-сезімің өседі. Еш қайтпа, біз сені оқыту үшін жүрміз. Сондай. Ата-анаңыздың қолдау-қолдауы арасында да жоғары дәрежеде екен. Енді олардың сенімін ақлау керек. Қалесе, сенімін ақлап, осы педагогика институтын бітіргеннен кейін магистратура оқу ниетім бар, хам Зүлфия мүкафатын алу. Ең алдағы өзімнің мақсатым. Меніңше, енді ол мақсат сізге алыс емес шығар. Қалесе, жақын арада ерсемін ала берсе. Тағы қайсы бәйгелер бар алда қатынаса жақ? Алда қатынаса жақ жүбә көп. Зүлфияның өзінің таңлауы болады. Зүлфияның қалады, соған қатынасаман, бақалесе. Хам күз симфониясы деген алдымызда күзде театрды, соған қатынасығым келіп, соған таяланып жүрмін. Күзде, тағы екі маусым бар екен, елі оған дейін.